Мынау Cobalt автокөлігі. Chevrolet Cobalt. Бұларда заводтан шыққанда тек қана пультпен ашылады екен багажник. Қосымша кнопка болмайды екен. Бұл деген өте қиын екен. Бұлай қызып тұрған кезде мына кнопканы бассаң ашылмайды. Міндетті түрде кілтті шығарып алу керек. Содан кейін барып 2 рет басу керек. Содан кейін барып ашылады. Мен бұның шешімін таптым. Бұған дейтін мынандай кнопка алдым магазиннен. Содан соң міне осының астына мына сақтандырғыш предохранительдің кірішкісіне орнатып жібердім. Міне қазір ашып көрсетейін. Міне осылай қалып. Ар жақтан реледен плюс минусын тауып аласың. Контролкамен тексеріп, содан соң осыған орнатсаңдар болады. Өте ыңғайлы. Онда көп уақытты да алмайды. Мынаны сверломен тесіп, дәл заводскойдай қылып қойдық. Қазір міне кнопканы басамыз. Міне багаж ашылды. Міне пульт қолымда тұр. Пультпен де ашылады, кнопкамен де ашылады. Міне жаптық. Қазір кнопканы басайық. Міне 2 рет басу керек. Міне пультпен де, мына кнопкамен де ашылып тұр. Міне осылай жасап алсаңдар болады. Chevrolet Cobalt бар адамдар болса, лайфхак кішігірім